Біркен ұлттар ұйымының Сирия істері жөніндегі арнайы өкілі Стефан де Мистура Женевадағы келіссөздің бұл кезеңінен айтарлықтай нәтиже күтпейді. Дегенмен осы кездесу елде ушыққан ахуалды реттеп, жағдайды саяси жолмен шешудің бастауы болады деген үмітте. Женевадағы баспасөз отырысында саясаткер келіссөзде басымдық берілетін үш негізгі мәселені атап өтті. Біріншіден, өз ішінен бөлініп, бүлінбейтін халық сенетін үкімет құрылуы тиіс. Екіншіден, жаңа конституцияның жоспары әзірленуі керек. Және жаңа заң негізінде әділ ашық сайлау өтуі шарт. Осының барлығы жүзеге асу үшін Біріккен ұлттар ұйымы мәселені өз бақылауына алып, жетекшілік жасайтын болады.